математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебі 2020 жылдың 24 сәуірі мен 6 мамыр аралығында «Ұрпақтар ұмытпайтын ұлы жеңіс» атты мектепішілік жобаны іске асыру мақсатында «Ұлы отан соғысы жеңісінің 75 жылдығына біз жеңістің ұрпақтарымыз» тақырыбына арналған әскери патриоттық әндер мен өлеңдер байқауы қашықтықтан өткізілді. Байқаудың мақсаты өскелең ұрпақты әскери патриоттық, рухани адамгершілік және эстетикалық бағытында тәрбиелеу. Балалар мен жастар арасында отанға, өз халқының ерлікке толы өткеніне және мәдениетіне құрметпен қарауды қалыптастыру. Ұрпақтар сабақтастығы арқылы отбасылық құндылықтарды тәрбиелеу. Байқауға мектебіміздің 9-ші, 10-ші және 11-ші сынып оқушылары өз отбасымен қатысты. Байқау мәнерлеп оқу және соғыс жылдарындағы әндер номинациялары бойынша жүргізілді. Нәтижесінде жеңімпаздар 1-ші, 2-ші, 3-ші дәрежелі дипломдармен марапатталды. Қымбатты ардагерлер, сіздер еліміздің жаудан ерлікпен қорғай білдіңіздер. Ал бейбіт күнде еліміз бен туған өлкеміздің игілігіне адал еңбек еттіңіздер. Бүгінгі күнде біздің ортақ мәселелерімізден шет қалмайсыздар. Даңқты ерлік дәстүрлеріне адалдық пен патриотизм, қаһармандықтың лайықты үлгісі болып келесіздер. Сіздердің ерен ерліктеріңіз, қажырлы еңбектеріңіз бен табандылықтарыңыз үшін құрметті ардагерлер, сіздерге мыңдаған алғысымызды білдіреміз. Ұлы жеңістің 75 жылдығы құтты болсын. Ардагерлерге мың табыс. Чабаев, ленинградцы, дети мои. Ленинградцы, дети мои. Ленинградцы, гордость моя. Не в струи есть степного ручья, виден отблеск Невской струи. Арт жауынгер монологы. Арасында боп қайтым соғыстым. Аққа жақ боп, жақсы ұққа болыстым. Сайтан билеп, періштелер сасқанда. Бомба шайнап, темір түсе болыштым. Вечный огонь – это символ памяти о павших героях и жертвах фашизма. Первый вечный огонь был зажжен в 1945 году, и по сей день данная традиция сохраняется. Құрметті ардагерлер, сіздерді мейрамдарыңызбен құттықтаймын. Осы күнге жеткізгендеріңіз үшін үлкен рахмет. Вечная слава солдатам-победителям посвящается им. День Победы. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это день победы, порохом пропах, это радость со слезами на глазах, это праздник. Сединою на висках. День Победы, День Победы, День Победы.